Okul institutu, Jogoru математика кафедрасы, математика 2 пәні бойынша видео лекция тақырыбы. Тимофтар теориясының элементтері. Авторы аға оқытушы Қасымова Лейла Жұмажан қызы. Дәріс жоспары. Бірінші, ықтималдықтар теориясының негізгі анықтамалары. Екінші, кездейсоқ оқиғаның түрлері. Үшінші, ықтималдық анықтамалары. Төртінші, оқиғаларға қарапайым амалдар қолдану. Бесінші, ықтималдықтың қосу теоремасы. Алтыншы, толық топ құратын оқиғалар. Жетінші, қарама қарсы оқиғалар. Сегізінші, ықтималдықтарды көбейту теоремасы. 9. Тәуелсіз оқиғалар. Тәуелсіз оқиғалар үшін көбейту теоремасы. 10. Үйлесімді оқиғалардың ықтималдықтарын қосу теоремасы. 11. Ең болмағанда бір оқиғаның пайда болу ықтималдығы. Бірінші тақырып. Ықтималдықтар теориясының негізгі анықтамалары. Өмірде белгілі бір мақсат үшін жүргізілетін бақылауларды тәжірибе деген термин есебінде қабылдаймыз. Белгілі бір шарттарды өзгертпей отырып тәжірибені қайталауға болады. Тәжірибе мысалдары. Тиын ақшаны лақтыру. Ойын көбеңін лақтыру, мергеннің санаға оғатуы, ойын картасының бір карта суыру, тақ сол сияқты, яғни бірінші суретте келтірілген. Бірінші анықтама, тәжірибенің нәтижесінде пайда болатын жиынды элементар оқиғалар деп атайды. Екінші анықтама, элементар оқиғалардан тұратын күрделі оқиғаны кездесу оқиға деп атайды. Болуы да, болмауы да мүмкін оқиға кездесоқ деп аталады. Элементар немесе күрделі оқиғалардың жалпы аты оқиға деп аталады. Оқиғалар А, Б, С, так сол сияқты бас әріптермен белгіленеді. Бірінші мысал. Тәжірибе тиынды бір рет лақтыру болсын. Бұл тәжірибенің нәтижесі екі элементар оқиғадан тұрады. А оқиғасы геріп жағының түсуі, Б оқиғасы цифр жағының түсуі. Екінші суретте келтірілген. Екінші мысал. Ойын көбегін лақтыру тәжірибе болсын. Элементар оқиғалар А1, А2, тақ сол сияқты А6 ойын көбегінің бетінде 1-2 тақ сол сияқты 6 цифрлардың пайда болуы. Үшінші суретте келтірілген. Үшінші анықтама. Тәжірибе нәтижесінде пайда болатын оқиға ақиқат оқиға деп аталады. Төртінші анықтама. Тәжірибе нәтижесінде пайда болмайтын оқиға мүмкін емес оқиға деп аталады. Екінші тақырып. Кездейсоқ оқиғалардың түрлері. Бірінші анықтама. Егер бір ғана тәжірибенің барысында бір оқиғаның пайда болуы, екінші оқиғаның пайда болуын жоққа шығарса, онда ондай оқиғаларды өзара үйлесімсіз оқиғалар деп атайды. Мысал, тиынды бір рет лақтырғанда геріп жағының, цифр жағының түсуі оқиғалары үйлесімсіз. Екінші анықтама, егер
жүргүзүлген тажрибенин нәтижесинде бир нече окуянын эң болмаганда биреу пайда болса, ондай окуяларды толуктоп куратын окуялар деп атайды. Экинчи мисал. Биринчи окуяны санага окты тигизүү. Тигизе алмау. Экинчи окуя санага окты тигизүү. Бул эки окуя толуктоп курайды. 5-ші суретте келтірілген. Екінші мысал. Адам санаға оқ атсын дейік. Ол оқты дәл тегізеді, не тегізе алмайды. Осы екі оқиға үйлесімсіз және толып-топ құрайды. 3-ші анықтама. Егер екі оқиғаның біреуінен екіншісінің мүмкіндігі артық болмаса, onda onday okuyalardı, mümkündükleri birdey okuyalar deyip ataydı. Misal, mümkündükleri birdey okuyalarga keltirledi. A. Gerip jağının tüsüü, V. Cifir jağının tüsüü. Tıyında laktırgandağı payda bolatın okuyalar. Mümkündükleri birdey okuyalar. Üçüncü takırıp. İhtimallık anıktamaları. Birinci anıktama. Belgili A okuyasının ihtimallığı degenimiz osu okuyaga kolaylı jağdaylar sanının barlık jağdaylar sanına katnasını aytadı. Belgilenuwi. P jaqşanın içinde A teng bolup M bölü N. Мындағы n барлык жағдайлар саны. M а оқиғасына қолайлы жағдайлар саны. Кездесу оқиғаның ықтималдығы 1-ге тең болса, а ақиқат оқиға болады. Оқиғаның ықтималдығы 0 болса, а мүмкін емес оқиға болады. Кездесу оқиғаның ықтималдығы 0 мен 1 арасындағы сан. 4-ші тақырып. Окуяларга карапайым амалдар колдонуу. Биринчи анықтама. А жана Б окуялардын кошумчасы немесе биригүү деп А окуясынын немесе Б окуясынын пайда болуунан туратын окуяны айтады. Жана келесидей белгиледи. А кошу В тең болот С немесе А биригүү В тең болот С. Сурет түрінде 7-ші суретте оқиғалардың қосындысы бейнеленген. Екінші анықтама. А1, А2, тақсыл сияқты айын бірнеше оқиғаларының қосындысы деп, А1 оқиғасының немесе А2 оқиғасының тақсыл сияқты немесе айын оқиғаларының пайда болуынан тұратын оқиғаны айтады және келесідей белгілейді. Немесе басқаша да белгілеуге болады. Мысал, А оқиғасы бір рет оқатқанда нысанаға оқты тигізу. Б оқиғасы екі рет оқатқанда нысанаға тигізу. С тең болып А плюс В оқиғасы бір немесе екі рет оқатқанда нысанаға тигізу болып табылады. Үшінші анықтама. А және В оқиғасының көбейтіндісі немесе қиылысуы деп А және Б оқиғаларының ортақ пайда болуынан тұратын оқиғаны айтады және келесідей белгілейді. А көбейту В тең болады С-ға немесе А қиылысу В тең болады С-ға. Сурет жүзінде 8-ші суретте оқиғалардың көбейтіндісі бейнеленген. 4-ші анықтама. Бірнеше оқиғалардың көбейтіндісі деп, сол оқиғалардың барлығының ортақ пайда болуынан тұратын оқиғаны айтады және келесідей белгілейді. Немесе басқаша белгілеу деп болады. Егер А оқиғасы пайда болған сайын Б оқиғасы пайда болса, оны келесідей жазып көрсетеді. Бұл жағдайда А оқиғасы
V оқиғасын үлестіреді деп те атайды. Егер A қосу V тең V орындалса, онда бұл жағдайда A жиынының әрбір элементі V жиынының да элементі болады. Тоғын суретте бейнеленген. 5-ші тақырып. Ықтималдықтардың қосу теоремасы. Теорема. A және V үйлесімсіз екі оқиғаның қайсысы екеніне байланыссыз біреуінің пайда болу ықтималдығы олардың ықтималдықтарының қосындысына тең. Дәлелдеуі. N барлық тәжірибелер саны, M1 A оқиғасының нәтижелер саны, M2 V оқиғасының нәтижелер саны, бұл жағдайда не A оқиғасының пайда болуына қолайлы болатын элементар нәтижелердің саны M1 қосу M2-ге тең. Сондықтан келесі теңдік орындалады. N арқылы жүргізілген элементарлық тәжірибелердің жалпы санын белгілейік. M1 арқылы оның A оқиғасына қолайлы болатын нәтижесінің санын, M2 арқылы B оқиғасына қолайлы болатын нәтижелердің санын белгілейік. Бұл жағдайда не A оқиғасының, не B оқиғасының пайда болуына қолайлы болатын элементар нәтижелердің саны M1 қосу M2-ге тең. Сондықтан келесі теңдік орындалады. Салдар. Қайсысы екеніне байланыссыз, өзара үйлесімсіз бірнеше оқиғалардың біреуінің пайда болуы олардың ықтималдықтарының қосындысына тең. Мысал 1. Жәшікте 20 шар бар. Оның 10-ы қызыл, 6-ы көк, 4-і ақ түсті. Кез келген бір шар алынған. Алынған шардың қызыл не көк түсті болу ықтималдығы қандай? Суретте келтірілген. Шешуі А оқиғасы қызыл шардың алынуы, В оқиғасы көк шардың алынуы, А және В оқиғалары өзара үйлесімсіз оқиғалар. 6-шы тақырып. Толықты құратын оқиғалар. Теорема. Толықты құратын A1, A2, тақ сол сияқты A-ын оқиғаларының қосындысының ықтималдығы бірге тең. Дәлелдеуі. Толықты құратын оқиғалардың өзі ақиқат оқиға болатын болғандықтан ақиқат оқиғаның ықтималдығы бірге тең. Сондықтан бір теңдік орындалады. Толықты құратын кез келген екі оқиға өзара үйлесімсіз. Сондықтан қосу теоремасы бойынша екі теңдік орындалады. Бір және екі формуланы теңестірсек, онда келесі теңдікті аламыз. Яғни теорема дәлелденді. 7-ші тақырып. Қарама-қарсы оқиғалар. Бірінші анықтама. А оқиғасының пайда болмауынан құралған оқиғаны оған қарама-қарсы оқиға деп атайды және А сызықшалар арқылы белгілейді. Мысал. A оқиғасы нысанаға оқтың тимеуі, V оқиғасы нысанаға оқтың тиюі. A және V оқиғалары өзара қарама қарсы. Яғни V оқиғасын басқаша A сызықшалы арқылы белгілеуге болады. 11-ші суретте келтірілген. Теорема. Q
Karama karşı okuyaların ihtimallarının kosuntısı birge ten. Dəldeu. Karama karşı okuyalar toluk top kuraydı. Toluk top kuraydın okuyaların ihtimallarının kosuntısı birge ten. Özara karama karşı okuyaların birinin ihtimallarım P deyip bildesek, ikincisi Q deyip bildeyimiz. 8-ci taqırıp. İhtimallıqtardı köbeytu teoremas. Birinci anıqtama. A jäne B oqiğalarının köbeytintisi dep. Olardın birge payda boluğunan kuralğan oqiğanı aytadı. Misal, eger A jaramdı detal, B boyalğan detal bolsa, onda A plus V jaramdı jäne boyalğan detal boladı. İkinci anıqtama. Şartlı ihtimallık dep V oqiğasının A oqiğası payda bolıp ketken dep esepkelgendegi ihtimallığın aytadı. Teorema. Eki oqiğanın birge payda bolu ihtimallığı onun birevinin ihtimallığın ikincisinin birincisi payda bolğandağı şartlı ihtimallıklarına köbeytkendegi köbeytkendige teng bolады. Üç оқиға үшін келесі теңдік орындалады. Бұл теореманы N оқиға үшін де қолдана беруге болады. 9-шы тақырып. Тәуелсіз оқиғалар. Тәуелсіз оқиғалар үшін көбейту теоремасы. V oqiğasının payda boluğu A oqiğasının payda boluğuna baylanıstı emes delik. Anıqtama. Eger A oqiğasının payda boluğu V oqiğasının payda boluğunu özgerte almasa, onda V oqiğasının A oqiğasından tәуелсіз oqiğa dep ataydı. A jäne V oqiğaları tәуелсіз oqiğalar bolsa, onda osı eki oqiğanın birdey payda boluğu ihtimaldığı келесі формула арқылы есептеледі. Мысал, егер бірінші адамның нысанаға тегізу ықтималдығы 0.7, екінші адамның нысанаға оқ тегізу ықтималдығы 0.8 болса, екеуінің нысанаға дәл тегізу ықтималдығы қандай? Бұл есепті шығару үшін көбейту теоремасын қолданамыз. 0.7-ні 0.8-ге көбейтетін болсақ, 0.56 шығады. Олай болса, ықтималдық 0.56-ға тең. Үлесімді оқиғалардың ықтималдықтарын қосу теоремасы 10-шы тақырып. Анықтама. Егер екі оқиғалардың біреуінің пайда болуы, екіншісінің пайда болуын жоққа шығармаса, онда ондай оқиғаларды үлесімді оқиға деп атайды. Теорема. Екі үлесімді оқиғаның ең болмағанда біреуінің пайда болу ықтималдығы сол оқиғалардың қосындысынан олардың бірге пайда болу ықтималдығын азайтқанға тең. Бірінші формулада жаңағы айтылған анықтамамыз, яғни теоремамыз келтірілген. Дәлелдеуі. А және Б оқиғаларлы үлесімді. Сондықтан А қосу В оқиғаларының пайда болуы немесе А көбейту В оқиғаларының кез келген біреуінің пайда болуына сәйкес келеді. Үлесімді оқиғалардың ықтималдықтарының қосу теоремасы бойынша екінші теңдік орындалады. Егер А және В үлесімді оқиғаларының кез келген біреуі пайда болса, онда А оқиғасы пайда болады, яғни екінші теңдік орындалады. Дәл сол сияқты. Үшінші формула орындалады. Екі үш формулаларынан бір формуласына қойсақ, келесі теңдікті аламыз. Ескерту. Егер А және В оқиғалары үлесімсіз болса, онда
Бұл оқиғалардың бірге пайда болу ықтималдығы 0-ге тең. Сондықтан бір формуласынан келесі теңдікті аламыз. Бірінші адамның нысанаға оқ тигізуі, екінші адамның нысанаға оқ тигізуі ықтималдықтары берілген. 0.7 және 0.8 сәйкесінше. Ең болмағанда біреуінің дәл тигізу ықтималдығын табу керек. Шешуі. Келесі шешуі келесі жолда көрсетілген. Ықтималдықтардың қосу көбейту теоремасына мысал. Үш баскетболшы бір-бірден доп лақтырады. Бірінші, екінші, үшінші баскетболшының корзинаға допты түсіру ықтималдықтары сәйкесінше 0.9, 0.8, 0.7-ге тең. Тек бір баскетболшының корзинаға доп түсіру ықтималдығын тап. Шешуі. Оқиғаларды анықтайық. А оқиғасы. Тек бірінші баскетболшы корзинаға доп түсірді. В оқиғасы. Тек екінші баскетболшы корзинаға доп түсірді. С оқиғасы. Тек үшінші баскетболшы корзинаға доп түсірді. А және Б, С оқиғалары көрсетілген. А, Б, С оқиғалары үйлесіміз. Сондықтан қосу теоремасын қолданамыз. Келесі оқиғалар үйлесімді. Сондықтан көбейту теоремасын қолданамыз. Есептің жауабын аламыз. 11-ші тақырып. Ең болмағанда бір оқиғаның пайда болу ықтималдығы. Теорема. Тәуелсіз А1, А2, тақсу сияқты АН оқиғалардың ең болмағанда біреуінің пайда болу ықтималдығы 1 мен осы оқиғалардың ықтималдықтарының көбейтіндерінің айырмасына тең. Дербес жағдайда егер А1, А2, тақсу сияқты АН оқиғаларының ықтималдығы 1-дей және П санына тең болса, онда бұл оқиғаның ең болмағанда біреуінің пайда болу ықтималдығы келесі формула арқылы анықталады. Бірінші оқ атқанда нысанаға оқты тигізу ықтималдығы 0.8. Екінші оқ атқанда нысанаға оқ тигізу ықтималдығы 0.7. Үшінші оқ атқанда нысанаға оқ тигізу ықтималдығы 0.9. Ең болмағанда біреуінің нысанаға дәл тигізу ықтималдығын тап. Ол үшін қарама-қарсы ықтималдықтарды табамыз. Біріншісінікі 0.2, екінші оқиға үшін 0.1, үшінші оқиға үшін 0.3. Ең болмағанда біреуінің нысанаға дәл тигізу ықтималдығы келесіде анықталады. 12-ші тақырып толық ықтималдық формуласы. Егер А оқиғасы өзара үйлесіміз толық топтыратын В1, В2, Вн оқиғаларының гипотезаларының біреуімен бірге пайда болатын болса, онда А оқиғасының ықтималдығы келесі формула арқылы анықталады. Мұндағы ПВ1-де А, ПВ2-де А шартты тапсыру сияқты ПВН-де А шартты ықтималдықтар. Мысалы, спортшылардың бір тобында 20 шаңғышы, 10 велосипедші бар. Квалификациялық мөлшерді орындау ықтималдығы шаңғышылар үшін 0.85-ге тең, ал велосипедшілер үшін 0.7-ге тең. Осы топтан алынған кез келген бір спортшының квалификациялық мөлшерді орындау ықтималдығын тап. Шешуі. Бұл мысалды шығару үшін қарастырып отырған оқиғаларды белгілеп алайық. В1 оқиғасы спортшының квалификациялық мөлшерді орындауы. В1 оқиғасы топтан шаңғышының алынуы. В2 оқиғасы топтан велосипедшінің алынуы. Осы В1, В2 оқиғаларының ықтималдықтарын анықтайық. А және В оқиғалар үйлесімсіз және толық топ құрайды.
Bir vayık okuyalarının ihtimallıkları belgili. İki okuyanın tolık toprağıtın tekstil etkin olsa kerekti şartta kınahtanırdı. Yani ihtimallıklarının korsuntısı bir geten boladı. Sonu men tolık ihtimallık formülasının şartları orındaladı. Olay olsa izdelinde ihtimallık tabıladı. 13-ші takırıp Bayes formülası. Uzara ilösümüz tolık toprağıtın B1, B2 tak sol sektör V'nin okuyaları belgili olsun. Tajırbe jürgüzülüp, neticesinde A okuyası payda olsun. A okuyası payda bolğanan kiyen B1, B2 tak sol sektör V'nin hipotezlerinin ihtimaldığı kelesi formulamen esepteledi. Mundağı P ata tolık ihtimaldık formulası. Bu formula Bayes formulası deyip ataladı. Мысал келтірейік. Екі атқыш бір-бірінен тәуелсіз нысанаға бір-бірден атыш жасады. Сонда бір оқ нысанаға тиді. Егер бірінші атқыштың нысанаға тигізу ықтималдығы 0,8. Ал екіншісінікі 0,4 болса, ондан нысанаға тиген оқ бірінші атқыштыкі екенінің ықтималдығын анықта. Келесі гипотезаларды енгізелік. B1 birinci atkış nisanağa ok tegizdi. B2 ikinci atkış nisanağa ok attı. Bu okuyaların ihtimaldığını anıqtayık. Birinci atkıştın nisanağa ok atuı, yani ok atuı ihtimaldığı 2-1 getim. Екінші атқыштыңда нысанаға оқ ату ықтималдығы 2-1-ге тең. Бұл оқиғалар өзара үйлесімсіз және толықтап құрады. Себебі екі оқиғаның ықтималдықтарының қосындысы 1-ге тең. Үйлесімсіз себебі бірінші атқыштың нысанаға оқ атуы екінші атқыштың нысанаға оқ атуын жоққа шығарады және керісінше. Сондықтан бұл оқиғалар өзара үйлесімсіз. A оқиғасы нысанаға оқ тигізу. Нысанаға тиген оқ бірінші атқыштыкі екендігінің ықтималдығын Bayes формуласын қолданып есептейміз. Келесіне жауап аламыз. Ықтималдықтың анықтамасын пайдаланып есептер шығарған кезде комбинаторика формулалары жиі қолданылады. Сондықтан табиғаты әртүрлі болып келетін, өздері айырмашылығы бар элементтерден құрастырылған комбинациялардың үш түрін қарастырамыз. Анықтама. Берілген әртүрлі N элементтен M элемент бойынша орналастыру деп, әрқайсысы бір-бірінен не құрамы бойынша, не орналасу реті бойынша ажыратылатын комбинацияларды айтады. Орналастырулардың жалпы саны мына формуламен анықталады. Анықтама. Берілген әртүрлі N элементтен N элемент бойынша алмастырулар деп, әрқайсысы бір-бірінен тек орналасу реті бойынша ғана ажыратылатын комбинацияларды айтады. Алмастырулардың жалпы саны келесі формуламен есептеледі. Анықтама. Берілген әртүрлі N элементтен M элемент бойынша терулер деп, әрқайсысы бір-бірімен тек құрама бойынша ажыратылатын комбинацияларды айтады. Терулердің жалпы саны
мына формула менен эсептелди. Мисал 1. 3 ар түрлүү кызметке 10 кандидат тандоо керек. 3 адамды неше тасыл менен тандап алууга болот? Шешүү. Биринчи формуланы көмөгү менен эсептейбиз. M 10га тең, M 3ке тең. Эсептейбиз. Мисал 2. 5 адамды орундукка канча тасыл менен орундарын алмаштырууга болот? Шешүү. Экинчи формуланын көмөгү менен эсептейбиз. N тең 5 болгондо алатыныбыз. Мисал 3. Орун сөзүндөгү әріптер менен канча ар түрлүү алмаштыруу жасауга болот? Шешүү. Орын сөзінде барлығы 4 әртүрлі әріп бар. Сондықтан бірінші формуланың көмегімен келесі жауапты аламыз. Мысал 4. Он кандидаттың ішінен 3 бірдей қызметке 3 адамнан қанша әдіспен таңдау жасауға болады? Салымыздың жауабы келесі жолда көрсетілген. Пайдаланған әдебиеттер тізімі. Венцель Э. С. Теория вероятности. Гнеденко Б. В. Курс теории вероятности. Гмурман В. Е. Введение в теорию вероятности мат. Статистику. Гмурман В. Е. Руководство к решению задач по теории вероятности и математической статистике. Гусак А.А. Бельчакова Е.А. Теория вероятности. Справочное пособие к решению задач. Гурский Е.И. Теория вероятности с элементами математической статистики. Танков П.Е. Попов А.Г. Кожевникова Т.Я. Высшая математика в упражнениях и задачах. Жаңбырбаев БЦ. Ықтималдықтар теориясы және математикалық статистика элементтері. Қазешев АҚ. Ықтималдықтар теориясы бойынша есептер шығару. Сағынтаев СС. Сағынтаева СС. Ықтималдықтар теориясы және математикалық статистика элементтері. Өзін-өзі тексеруге арналған сұрақтар. Бірінші оқиға дегеніміз не? Екінші кездесу оқиға дегеніміз не? Үшінші үйлесімді үйлесімсіз оқиға дегеніміз не? Төртінші ықтималдықтың анықтамасын айт. Бесінші оқиғаларға қандай амалдар қолданылады? Алтыншы ықтималдықтың қосу теоремасы келтір. Жетінші қарама қарсы оқиғалар дегеніміз не? Назар аударғандарыңызға рахмет.